алейкум құрметті көрермен эфирде баспанаға бағыт бағдарламасы және оның жүргізушісі мен дәулет төлеутайұлы кеше яғни 17 мамыр күні сағат 1000 нөл әскери баспана бағдарламасына қатысуға өтінімдерді онлайн қабылдау басталды өтінім қалай беріледі шарттарығандай бастапқы жарнасы қанша болады бүгін осы сауалдарға жауап береміз сонымен қатар отбасы банкінің орталық филиал директорының орынбасары әсел төлеуғалиева да көрермен сауалына жауап береді экран алдына жақынырақ келіңіздер пайдалы ақпарат пен мамандардың кеңесі тек өздеріңізге арналады бүгінгі тақырыптарға сай сұрақтарыңыз бен пікірлеріңіз болса экранда көрсетілген WhatsApp нөміріне немесе Instagram әлеуметтік желісіндегі баспанаға бағыт парақшасына жазыңыздар ал біз бағдарламамызды бастаймыз иә елімізде 17 жетінші мамырдан бастап әскери баспана бағдарламасына қатысуға өтінім қабылдау басталды бағдарламаға бөлінген лимит небәрі сегіз минутта ә, бітті яғни бұл осы айдың лимиті екенін ескерткім келеді десе де әскери баспана ә, келесі айда да жалғасын табатынын айтқымыз келеді ал өтінім беріп үлгергендер 18 сегізінші мамыр мен 17 жетінші шілде аралығында міндетті түрде банкке хабарласу керек осы жолы бағдарламаға қатыс алмай қалғандар үшін бүгінгі хабарымызда айтылар ақпараттар мен пайдалы кеңестер қаделеріңізге жарайды деп сенеміз сонымен бұдан былай бағдарламаға қатысуға өтінімдерді қабылдау жаңа онлайн форматта өтеді әскери баспанаға тұрғын үй төлемдерін алатын әскери қызметшілер мен арнаулы мемлекеттік органдардың қызметкерлері төлемдерін алушыларға енді күтудің жоқ өтінімді банктың ресми сайты арқылы беруге болады және де жеке кабинет арқылы иә ескерее кететін, кететіні өтінім тек компьютерден немесе ноутбуктен қабылданады яғни сол сіздерге ыңғайлы болады ал мобильді нұсқада бұл функция қол жетімді емес сондай ақ өтінімдерді қабылдау ай сайын жүргізіледі сондықтан егер сіз алдағы екі айдың ішінде несие алуды жоспарламасаңыз өтінім беруге асықпаңыз әскери баспана бағдарламасына онлайн форматта қалай қатысуға болатынын әріптесім жанерке түсіндіріп берсін бағдарламамен ө, үй алғысы келетін көрермендер үшін нұсқаулық болатын материалды бірге көрейік әскери баспана мемлекеттік бағдарламасына өтінім онлайн түрде қабылданады ол үшін арнайы шот керек егер сіздің есеп шотыңыз болмаса онда жұмысыңыздағы кадр бөліміне барып арнайы анықтама алып үш шақты шарт құрып отбасы банкіне барып арнайы шот ашасыз ал одан әрі арнайы шот ашу үшін жеке куәлік тұрғын үй төлемін алушы туралы анықтама тұрғын үй төлемдері туралы жұмыс беруші тарапынан берілетін келісім келісімшарт қаражатты автоматты түрде аударуға қатысты өтінімге қол қою қажет одан кейін банктың жеке кабинетіндегі интернет банкингке кіресіз әрі қарай арнайы шот батырмасын басасыз әскери баспана бағдарламасына өтінім беру шарттарымен танысып әрі қарай батырмасын басасыз келесі үй алуды жоспарлап отырған аймақты таңдайсыз өтінімді тағы бір оқып тексеріп шыққаныңыз абзал одан кейін ұялы телефоныңызға келген бір реттік құпия сөзді теріп жазасыз әрі қарай батырмасын басасыз мінекей осылайша сіздің өтініміңіз қабылданды міне онлайн өтінім берудің еш қиындығы жоқ бұл қабылданған соң сізге алпыс күн ішінде несер рәсімдеу үшін хабарлама келеді иә yeah, әскери баспанадан үмітті әрбір жанға келесі айда өтінім беруге алдын ала дайын болыңыз ноутбук дербес компьютеріңізді сайлап сапалы интернет желісін дайындап демек біз. ал бағдарламамызды ә, одан әрі жалғастырамыз әскери баспана бағдарламасы бойынша ә, 8 де 15 және де 6да елу форматтағы Ә, шарттармен несие алуға болады өзіңізге қолайлысын таңдайсыз мәселен сегіз он бес деген бағдарлама бойынша несие мөлшерлемесі сегіз проценттен басталатынын айтқым келеді және де сіздер біздің тұрақты көрермендеріміз өте жақсы біледі бағалау көрсеткіші өскен сайын ә, бұл процентін де төмендеу мүмкіндігі бар үш жарым процентке дейін төмендей алады және де сегіз ә, де он бес дегенім он бес бұл жерде бастапқы жарна бұл сіздің алатын үйіңіздің бастапқы жарнасы және де бұл жерде тағы да бір ескертетін жайт бұның барлығы төлем тұрғын үй төлемдерімен есептеледі мәселен сұлтан қаласында шамамен бір адамға 5 миллион жеті жүз тоқсан төленсе ал семей қаласында бүкіл аймақтар бойынша ең аз бөлінген ақша шамамен 2 миллион үш жүз мың теңгенің төңірегінде яғни сізде отбасы санында адам саны көбейген сайын сіздерде мынау қымбат үйді алуға мүмкіндіктеріңіз бар ал енді екінші несие түрін айтатын болсақ ол жерде сіздер ешқандай да өтінім бермейсіздер егер де сіздер алатын үйдің елу процент ақшасын жинақтап үлгерген болсаңыздар онда күні ертең ақ ө, сіздер осы әскери баспана бойынша 6 процентпен үй алуға мүмкіндіктеріңіз бар яғни сегіз процент емес бұл жерде алты проценттен басталып кейін тағы да қайталап айтайын үш жарым процентке дейін төмендейтін мүмкіндігі бар ал бұл жерде 50% процент бастапқы жарына міндетті түрде болу керектігін ескерткім келеді тақырыпты одан әрі жалғастыру үшін отбасы банк акционерлік қоғамы орталық филиал директорының орынбасары төлеуғалиева әсел ханымдарынай студияға шақырдық әсел ханым әсеке келіңіз енді сізді әлеуметтік желідегі атыңызбен де мен шақырып жатырмын себебі әлеуметтік желіде де белсенді міне және де сол әскери баспана басталатын кезде де инстаграм әлеуметтік желісінде оқырмандармен бөлісіп алғашқы ақпараттардың бірін берген болатын иә бүгін ә, көптеген ә, көрермендеріміз хат жазып жатты үлгермей қалдық дейді үлгермеудің себебі неде он жетінші мамыр күні сағат онда арыздар қабылдану басталған болатын жеті жүз арыз қабылданды ертең соммалары енді қосымша белгіленетін болады неге десеңіз арыз беруші адам өзіне смс келгеннен кейін құттықтау қағазы келгеннен кейін бұл адам жаңағы өтінуші алпыс күн ішінде өзінің жылжымайтын үйін табу керек сол кезде жылжымайтын үйдің бағасына байланысты ө, соммасы реттелетін болады мынандай аймақтар географиясы бойынша бар ма жеті жүз арыздың басым бөлігі қай қаладан өтінім берді басым бөлігі нұр сұлтан қаласы ә, және де алматы қаласы келесі бұл енді үлкен қаладағы интернеттің жылдамдығы жақсы екенін білдіре себебі кейбір адамдар үлгермей қалдық деп жазып жатты әлде әскери сала қызметкерлері осы сұлтан алматы қалаларында көп па бұл жерде басты офистардың әскери азаматтардың басқа мекендерден келіп ә, осы алматы немесе нұрсұлтан қаласында шоғырланғанын және де бүгіндегі жалдамалы пәтерде жүрген көптеген әскери азаматтардың барлығы дәлелденеді ә, және де менің білуімше ә, осы ә, бақытты отбасы бағдарламасына ә, нұрлы жер аясында мемлекеттен ақша бөлінеді иә шаңырақ бағдарламасына да ә, 100 миллиард 200 миллиардқа жуық ақша бөлінді енді әскери баспана мемлекет ақша бөле әлде бұл банктің өзіндік ішкі бағдарламасы ма ә, бұл бағдарлама тек өзі банктің бағдарламасы жыл сайын өзіміз бүгін биылғы жыл қайталанып тұрған бағдарлама енді ай сайынғы лимитті түрде арыздар қабылданатын болады бұл бағдарламаны мөлшерлі түрде жалғастырамыз деген ойдамыз Құх, бұл ә, райы, ә? енді бұл мамыр айы иә енді мамыр айында осы 700 жүз арыз қабылданды десе де жеті жүздің барлығы үйлі бола бермейді ғой иә себебі бұл жерде мысалға бойдақтар да үйге тапсыра салады ол бір адам ә, енді нұрсұлтан қаласында бір адамға 5 миллион алты жүзге үй бәрібір табылмайды ол ә мынау өтінімнен отказ берсе болады иә сөйтіп арыз саны көбеюі мүмкін ба алдағы уақытта арыз саны көбеюі мүмкін біріншіден екіншіден орташа есептен былтырғы біздің өзіміздің анализімізді қарайтын болсақ орташа ә, заем сомасы жиырма екі миллион теңге болатын биылғы арыздарға қарастыра отыратын болсақ жалғыз басты азаматта биылда бұрынғы жылдарға қарағанда оның жалғыз бастылығы бала саны жылдық өтілі қанша жыл қай мекемеде жұмыс жасағаны бұл жерде ешқандай шектеу болған жоқ сондықтан әр азамат арыз беруші бес миллион теңге көлемінде өзінің мүмкіндік алғашқы жарнасын қосып алатын мүмкіндігі бар демек 5 миллион теңге несие болса өзінің қосымша 10 миллион теңге несие алатын болса алғашқы жарнасын қосатын болады ал енді кезекті өтінім беру маусым айында басталады ғой иә әлде шілдеде ма жоспар бойынша маусым айында жоспар бойынша маусым айында біздің көрермендеріміз дайындала берсе болады яғни дәл осы форматта болады ғой иә онлайн барлығы онлайныдамыақ тезірек қимылдап бұл жерде ең бастысы осы өзіңіз де айтып жаттыңыз көп уақытта тікелей эфирде біз де айттық банктың ресми парақшаларында айтып жаттық бұл жерде ө, көп уақытта әскер азаматтардың дайын еместігі тағы да дәлелденді неге десеңіз бүгін келіп өзінің жаңағы арнайы шоттары жоқ болған адамдар да көп болды бүгін келіп енді ғана ашып жатқан адамдар көп арнайы шот дегенді сұрайықшы ол қандай шот себебі бізде көрермендеріміздің мынау инстаграмдағы баспанаға бағыт парақшасында жазады менің жолдасым өрт сөндіруші ол қатыса ма Ә, менің ә, ағам полиция қызметкері деп жатады сол кезде ә, жауап енді арнаулы шот, арнайы шот деп жатамыз иә спец деп үйреніп қалдық қой енді арнайы шот осы арнайы шот туралы ақпарат беріп өтсеңіз көрермендерімізге арнайы шот дегеніміз бұл кез келген бүгінде жаңағы жыл выплаты деп айтамыз ғой yeah. арнайы жалпақ тілде арнайы тұрғын үй төлемдерін алатын азаматтар үш жақты шарт жасалынады ол тұрғын үй құрылыс жинақ банк отбасы арасында және де жаңағы мекеме арасында және де төлем алушы арасында егер осы үш шақты шарт болған жағдайда арнайы шот ашылады арнайы шот бар адамның кез келген азамат ол қандай жерде қызмет алса да арнайы шот болған жағдайда үш шақты оның шарты болған жағдайда кез келген әскери бағдарламасы аясында өзінің арызын беруге құқылы яғни сол арнайы шот деп мына төлемді үшке үш шақты, ол өзі келісімшарт жұмыс орны және де отбасы банк арқылы жасалған сөйтіп депозит ашылатын болса ол арнайы шот болып саналады иә де бұл жердегі ремарк бұл жаңағы арнайы ашылған шотқа бір немесе одан да көбірек түсім болуы керек бір болса да поступление болу керек mm -hmm. ол қанша сома болсын болса яғни арнайы шотты ашып қойып бетіне қарап отыруға болмайды біздің тұрақты көрермендерімізге де ескерткім келеді яғни сіз арнайы шот аштыңыз ба бірден ақша салуға тырысыңыздар қазіргі таңда ә, ақшаны кез келген терминалдардан тіпті ә, мобильді қосымшалардан да ә, салуға болады иә енді келесі маусым айына дайындық ретінде көрермендерімізге қандай кеңес бересіздер ә, ең бірінші кеңес ол өзінің арнайы бар шот бар жоғын yeah, дайындау Yep. және де екіншісі бұл айта кететін жағдай көптеген әскери азаматтардың ә, көп уақытта бүгіндегі мобилдық нөмірінің дұрыс емес болғандықтан смс ә, келген кезде ол қайтадан кодын айта алмағандықтан hmm. бүгінде көп әскери азамат өзінің арнайы ә, жаңа арызын бере алмай қалған жағдай hmm. болды сондықтан әр әскери азамат банкке келіп немесе үш жүз арқылы банктің ә, видеозвонок немесе сайтқа кіре алады біздің отбасы банктың сайты бар сол жерде видеозвонок дегенге кнопкаға басып өзінің қайтадан идентификация өту керек өзінің куәлігін көрсетіп егер оған басқа нөмер бүгінде енді нөмірі жоғалып қала тағы да бір нәрсе бұрынғы номер басқа адамның атында болған жағдайда басқа нөмерге ауыстыру мүмкіндігі бар ол видеозвонок арқылы үш жүз нөміріне тегін хабарласады яғни құрметті көрермен қараңыздар ә, сізге смс келу үшін сол ә, ә, ұялы телефон номеріңіз смс жеке кабинетті соның барлығы сәйкес болу керек себебі адамдар шот ашқан кезде осын 5-6 жыл бұрын шот ашуы мүмкін бірақ ол кездегі нөмірі басқа мына өтінім берген кездегі нөмірі басқа болып қалуы мүмкін және де қосымша сұрақтарыңыз болса сіздердің банктың яғни деп ә, жатамыз соған хабарласып қосымша сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады хабарласу тегін солай ғой солай әсел ханым уақыт бөліп арнайы студиямызға келгеніңіз үшін алғыс айтамын бүгінгі айтылған ақпараттар мен ә, пайдалы кеңестер көрермендердің ә, көкейіне бір көкейінде жүрген сұрақтарға жауап алды деген ойдамын ә, енді отбасы банкке қатысты жақсы жаңалықтар болса міндетті түрде сіздерді студияға шақырамыз рахмет рахмет іске бүгінгі сауалдарға егжей тегжейлі жауап берген ә, отбасы банк акционерлік қоғамы орталық филиал директорының орынбасары әсел төлеуғалиева болды құрметті көрермен бүгінге айтарымыз осы баспанаға бағыт беру бізден әрекет ету сізден үйлі болайық күйлі болайық және де біздің инстаграмдағы баспанаға бағыт парақшасына жазылуды ұмытпаңыздар амандықта жүздескенше